Қазақстан Республикасы президенті әкімшілігімен Бөкей ордасы аудандық мәслихатының келісімімен меритократия қағидаттары бойынша Бөкей ордасы ауданына жаңа әкім тағайындалды. Енді жауапты лауазымды бұған дейін облыстық ішкі саясат басқармасын басқарған Нұрлыбек Даумов атқарады. Бүгін облыс әкімі Ғали Есқалиев жаңа әкімді аудан активіне таныстырды. Алдымен аудандық мәслихаттың кезектен тыс сессиясы өтіп, жаңа әкімнің кандидатурасы халық қалаулар тарапынан бірауыздан қолдау тапты. Ауданның бұрынғы әкімі Нұрлан Рақымжанов қызметтен босатылды. Оған алғысын жеткізген өңір басшысы Рақымжановтың тұсында іргелі істер атқарылып, маңызды жобалардың жүзеге асқанын атап өтті. Оның ішінде өнеркәсіп өнімінің көлемі ұлғайды. Негізгі капиталға салынған инвестиция көрсеткіші артты. 12 елді мекенге таза ауыз су жеткізіліп, газбен қамту көрсеткіші 100%-ға жетті. Бұл жұмысты одан әрі жалғастыру жаңа басшының алдындағы маңызды міндет. Нұрлы жол және нұрлы жер бағдарламаларын іске асыру аясында Сайқын хан ордасы Бесен ауылдарының тұрғын үйге мұқтаж адамдар үйлерімен қамтылды. Аудан экономикасының негізгі бағыты ауыл шаруашылығы екенін бәріміз білеміз. Ауданда мал басын көбейтумен қатар ірі қараны асылдандыру жұмыстары да жақсы жүргізілді. Осының нәтижесінде жылдан жылға ауданда барлық ауыл шаруашылық малдарының басы көбеюде. Шағын және орта бизнес саласын дамыту, аз қамтылған және жұмыссыздар қатарындағы аудан тұрғындарын еңбекке араластырылып, өз кәсіппен айналысуға жағдай туғызылды. Шағын кәсіпкерліктің дамуы нәтижесінде ауданда жаңа кәсіпкерлік орындары іске қосылып, жаңа жұмыс орындары ашылды. Осы және басқа да көптеген жұмыстарды атқаруда Нұрлан Сағынтауұлына аудан халқы қолдау көрсетіп, басқасында бірге болды. Жаңадан сайланған аудан әкімі Нұрлыбек Даумов жаста болса бас боп жүрген азаматтардың бірі. Еңбек жолын 2003 жылы облыстық ішкі саясат басқармасында бастаған ол, содан бері биліктің барлық баспалдақтарынан өткен. Өзі де Бөкей ордасы ауданының тумасы. Өзім дегенде өгіздей қара күшім бар, дейді қазақ. Сондықтан аудандағы тиянақты тірлікті тұралатпай табысты толықтыруға күш салам, деді жаңа әкім. Алдағы уақытта осы кезге дейін жинаған барлық тәжірибемді, білімімді, күш-жігерімді осы мемлекет басшысы облыс басшылығы тапсырған міндеттерді жүзеге асыруға, ауданның әлеуметтік экономикалық дамуына, халқының әл-ауқатын арттыруға жұмсауға сендіремін. Жалғыз кісі ештеңе істей алмайды, ештеңе бітіре алмайды. Осы сізбен бірлесіп, бір команда болып, барлық жоспарланған нәрселерді тиісті дәрежеде тапсырмаларды орындауға тырысамын. Нұрлан Рақымжанов облыс басшылығы мен аудан жұртшылығына алғысын білдірді. Әлеуметтік саладағы жетістіктер ортақ жұмыстың жемісі, деді ол. Ал тұрғындар болса, экс-әкімнің еңбегін жоғары бағалап, иығына шапан жапты. Естеріңізде болар, 2013 жылы осы залға келіп, сіздермен алғаш рет көпшілігімізбен танысып, сонда да мен айтқаным бар, жалғыз өзім ештеңе бітіре алмаймын, естеріңізде болар. Я осылай команда болып бірігіп бүкіл жұмыстарымызды атқаруымыз керек, ел үшін, халық үшін, ауданның көркеюі үшін деп. Енді ана Ғали Нәжімеденұлы айтып кетті ғой, өзгерістерді, оң өзгерістерді, оның бәрі тек аудан әкімі емес, оның бәрін атқарған осы өздеріңіз, өздеріңізбен бірге атқардық. Сондықтан мен сізге үлкен алғысымды айтамын. Мемлекет басшысының өңірлерді дамыту, халықтың әл-ауқатын жақсарту жөнінде берген тапсырмаларының жергілікті жерде жүзеге асуы билік басындағы лауазымды тұлғалардың біліктілігі мен іскерлігіне байланысты. Осы орайда аудан жұртшылығы игі істердің әрі қарайда заңды жалғасын табарына сенімді. Үлкен есептік кездесулердің өзінде де бір адам сұрақ қоймай, соның барлығын жақсы жауаппен өткіздіңіз. Болашақта да сізді қай жерге барып, қай жұмыспен жұмыс істесе де осы бай тәжірибені тұңғыштардың мекенінен жинап алып кеткен, жүзеге асыратын сіздің жүрегіңіздің түкпірінде Бөкей орданың жұртшылығы, халқы барлығы да терең орын алды. Ғали Есқалиев Бөкей ордасы ауданының өндіріске бейім, мал шаруашылығына қолайлы екенін ескеріп, ауданның жаңа әкіміне өңірдің экономикасы мен әлеуетін арттыру жолында мол жауапкершілік жүктеп сенім білдірді. Сондай-ақ инвестициялық жобаларды жүзеге асыруда, туристік маршруттарды дамытып, жол құрылысының сапасын назарға алуды тапсырды. Мұсырамарат Алмаса Диет, Фалтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы. Ал енді жаңа әкімнің өмірбаянына қысқаша шолу жасайық.
Ол 1981 жылы Бас Қазақстан облысы Бөкей ордасы ауданында дүниеге келген. Білімі жоғары. Бас Қазақстан мемлекеттік университетін экономист-математик мамандығы бойынша тәмамдаған. Әр жылдары Бас Қазақстан облысының ішкі саясат департаментінің жетекші, бас маманы, облыс әкім аппаратының бас инспекторы, облыстық ішкі саясат басқармасының бөлім бастығы, Қазақстан Республикасы Мәдениет министрлігінің қоғамдық саяси жұмыс департаменті, қоғамдық саяси жұмыс басқармасының сарапшысы, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғырту мен дамытудың Қазақстандық орталығы акционерлік қоғамының бас сарапшысы, облыстық жастар саясаты мәселелері басқармасының бөлім басшысы, облыстық ішкі саясат басқармасы басшысының орынбасары, Орал қалалық ішкі саясат бөлімінің басшысы болып жұмыс істеді. 2018 жылдан облыстық ішкі саясат басқармасының басшысы қызметін атқарды.